Құрметті радио тыңдаушылар, сіздерді Салтанат Ермекованың Астана байтақ атты авторлық хабарын тыңдауға шақырамыз. Армысыздар, құрметті радио тыңдаушылар. Бүгінгі хабарымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбілфайыз Ыдырысовтың Егемен Қазақстан газетінде жарияланған Ақорда мақаласы бойынша дайындалған. Ақорда. Астанадағы жаңа президент резиденциясы қазір міне осылай аталады. Бұл 12 айы түгесілес соңғы күндерінің бірінде алты алашқа 2004 жылдың тартқан сие. Тарих қойнауына кеткен 14 желтоқсанның сол күнгі қуанышты оқиғасына әлі күнге дейін шаттанамыз. Иә, өткенге байыппен көз жүгіртіп қарасақ, ежелгі шумерлер замандарымен шектес 5-6 мың жылдықта көне көк түрік текті бабаларымыз талай Астана, елордаға ие болған. Олардың болжалды саны шамамен 70-80-ге жуықтайды. Бірақ атаулары сақталмаған, сәнді ғимараттарда басқа ел жұрттардағыдай мәңгі болып қалмаған. Баяғыдағы бабаларымыз массагеттер мен қазақтар ерте заманда елорда еткен бір қала Ниса. Оның тарихы парфяндарға біздің дәуірімізге дейінгі 2 ғасырға кетеді. Бұл мемлекетке біздің Арсақ Ақсақ атты бабамыз патшалық етсе керек. Ниса қаласының негізін осы адам қалаған деген дерек бар. Әттең не керек, тарихтың тартыс дүлейі ол Астанамызды да құмға көмген. Өз заманымыздың 4-5 ғасырларында бүкіл Еділдің жоғарғы бойын, Қара теңіздің шығыс бетін, Дон даласын, тұтас Балқанды, кейінгі Астанасы Алмалық деп аталды. Ал екіншісінің қыстағы елордасы Лиоениди, жаздағы орталығы Бон, кейінгі тұрақтысы Битян болатын. Көк түрік тайпаларының көнеден келе жатқан астаналары Фараб, Отырар мен Талас, Тарас қалалары. Одан берідегі 5-8 ғасырларда бір шегі ұлы далаға соғынған, екінші жағы Тибет тауларына дейін аяқ тіреген батыс және шығыс бөлікті әйгілі алып мемлекет түрік қағанатына ордабалық Астана болды. Осы қағанатта жүріп түп тамырымыз оғыз қарлық тектестер ірге бөлуде Баласағұн қаласын елорда етті. Кейін ол 766-940 жылдарда өзіндік дербес мемлекет құрған қарлықтар иелігінде қалды. Оғыздар болса түрік текті Хазар хандастарымен бірігіп 8 ғасырдың екінші жартысында Хазар мемлекетін құрды. Алғашқысы Астанасын Кунту Сарыкөл деп атады да, екіншісінің елордасы Қойлық атына ие болды. Қашқаридің жазуынша олардың астанасы әуелі Суяб, сонсын ол Күнгіт деп аталды. Өкінішке орай осы аталған Қызыл Қорған, Шығу, Алмалық, Битан, Фараб, Тарас, Ордабалық, Баласағұн, Кунту Сарыкөл, Суяб, Күнгіт сынды көне орталықтарымыздағы өз кездерінде көзге сән, көңілге көрік болған, солардағы билік тақты орда сарайларының ешқайсысы жайында қазір толыққанды дерек жоқ. Бір 1223 жылы Жошы ұлысы құрылған. Оның астанасы Орда-Базар еді. Жошы хан бұл шаһарды ұзақ уақыт елорда ете алмады. Ол қайтыс болғаннан соң оның ұлы Бату 1255 жылы Астананы Еділ сағасында салынған Сарай қаласына көшірді. Бірақ қазақ ордасын хандық мемлекеттік іргесін бекіту күресі бабаларымызға тұрақты бір Астананың қажет екенін талап етті. Бір 1599 жылы көне шаһарымыз Түркістан қазақ хандығының тұрақты астанасына айналып, артына Есім ханның ескі жолы деген ұлағат қалдырған ол осы қасиетті халық тағына отырды. Ал Түркістандағы бұл таққа отырған соңғы билеушіміз аты әлемге аян Абылай хан еді. Одан кейін қазақ хандығы ордасының тұғыры шайқалды.
Арада Қазақстанның 1,5 ғасырлық Ресей империясына отарлануы жүрді де 1917 жылдан еліміз тоталитарлық торына түсті. Бұл кезеңде кеңестік Қазақстанның астаналары Орынбор, Қызылорда, Алматы болғаны бәрімізге жақсы мәлім. Сонымен өзіміздің қазақ деген атымызбен дербес ел жұрт болған 1456 жылдан бергі уақыттың өзінде Орда-Базар, Тараз, Арқоқ, Барысқан, Сығанақ, Ақсүмбе, Хандақор, Тарса, Түркістан, Орынбор, Қызылорда, Алматы деген туған орталықтарымыз болған екен. Осы өзіміздің қазақтың бұрынғы 12-ші астанасына 1997 жылы 13-ші болып бұрынғы Ақмола, қазіргі Астана келіп қосылды. Бұл аз ғана уақыт аралығында шын мәнінде нағыз қазақтың ұлттық орталығы болып, отарлық бұғаңдағы 1 ғасырдан кейін тарихта тұңғыш рет тәуелсіз өз мемлекетін құрған ұлтымыздың шын мәніндегі ел ордасына айналды. Бүгінгі хабарымыз Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбілфайыз Ыдырысовтың Егемен Қазақстан газетінде жарияланған Ақ Орда мақаласы бойынша дайындалған. Хабарды дайындағандар саунд дизайнер Шоқан Тоғжолов, хабарды жүргізген Салтанат Ермекова. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар.